Жаңа оқу жылының алғашқы аптасы аяқталып қалды. Десекте студенттер үшін жатақхана тапшылығы басты мәселе болуда. Бүгінгі күнде қаламызда жоғарғы оқу орындары мен колледждерді қосқанда 20 жатақхана бар. Оларда 4,5 мыңға жуық орын белгіленген. Соған қарамастан семейлік студент жастардың алдынан жатақхана мәселесі қайта шығып отыр. Бұл туралы келесі бейнематериалда. Қазір оқу ордаларының бәрінде қым-қуыт тірлік. Студенттердің бірқатары жатақханадан бөлме алып, құтты орындарына жайғасқанына шүкіршілік етсе, жатақхана тимей пандемия кезінде пәтер іздеп әуреге түсіп жатқандары да бар. Шеткері аудандардан келген жастарды арзан әрі ыңғайлы пәтер табу мәселесі мазалайды. Оған қоса кейбірінің оқу ақысы да бар. Қазіргі кездегі бірінші курс студенттерінің ең басты проблемасы ол общежитияда, жатақханада немесе квартирада тұру. Квартираның бағасы қазіргі кезде өте қымбаттап жатыр. Себебі бірінші курс студенттер көбірек жиі келгендіктен сол пәтер иесілері үстіне тағы да ақша қосып жатыр дегенді естіп жатырмыз. Оқу жылы әрине студенттер үшін өте қиын басталды деп ойлаймын. Себебі қазір жатақханаға тұруға орындар жоқ, орындар жеткіліксіз болып жатыр. Оның үстіне ең біріншіден бірінші курс студенттерін орналастырды, ал екінші, үшінші курстың студенттері қымбат пәтер ақы жалдауға тура келеді. Көбінесе ең бірінші пәтер табу қиын болды, одан кейін бағасымен пәтердің ішіндегі жағдай сәйкес келмей жатыр. Бағасы қымбатырақ, а пәтер қаланың шетінде орналасқан, бізге универға жету қиындық туғызды. Пәтер қазір аз өте. Қалалық ішкі саясат бөлімінің мамандары қаламызда жоғары оқу орындары мен колледждерді қосқанда 20 жатақхана, яғни 4,5 мыңға жуық орын бар деп отыр. Алайда студенттердің бір қатары пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Ал пәтерлердің бағасы соңғы уақытта шарықтап тұр. Шәкіртақыға күн көретін студенттер үшін бұл оңай емес, дейді Жас Отан жастар қанатының жетекшісі. Оқу жылының басталуына байланысты көп жағдайда студенттер жаңағы пәтерлермен, жатақханалармен қамтамасыз етілу керек. Кейбір кезде студенттеріміз жатақханаларға көңіл толмай жатады. Шынымен де қаламызда кейбір оқу орындары бар, жатақханалардың жағдайы сын көтермейді. Сол себепті де бізде мына елбасының үшінші инициативасының аясында студенттердің жатақханаларын мониторинг жүргізу қолға алынып отыр. Мониторингтік тексерулер жатақханада тұратын жастардың жағдайын жақсартуға бағытталған. Сондай-ақ бұл жұмыстар студенттердің сапалы білім алуына қолайлы жағдай жасауды көздейді. Ал пәтерлердің бағасының қымбаттауына білім ордаларының дәстүрлі білім беру тәртібіне көшуі себеп, дейді Темірлан Бақтияров. Биыл офлайн түрде оқығандықтан студенттердің де саны көп жылдағыдан, сондықтан да пәтер ақыларының бағасы артып жатыр. Әрине бұл жерде мен ойлаймын, өз басым ол дұрыс емес. Тіпті ауылдан келген балалар көбілерінің енді жағдайлары 100 мыңнан квартира алып жатуға келмейді. Қалай дегенмен де студенттер үшін жатақхана мәселесі бірінші кезекте тұр. Бұл мәселені шешуде Жас Отан жастар қанатының жетекшісі алдағы уақытта қаламызда салынып жатқан 2 жатақхананың құрылысы аяқталып, қысқа мерзімде қолданысқа берілетінін айтты. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.